Жоқ, байым арған. Каждый день. Каждый Значит, каждый день можно. Каждый день, конечно, можно. Для себя. Кика. Жоқ, мынаны. Ну, самый лучший коллаген это сорпа. Жоқ. Не надо. Я хотела парольмен есік. У меня сестренок много, чтобы они мои вещи не воровали. Қазақ десек біз салбыраған біреуді көргіміз келіп тұрады қашанда. Вот это надо показать. Шелпек пісірасың, бауырсақ. Всегда я вообще не люблю убирать. Вообще не убираюсь. Жақсы көретін тамағың қандай сонда? Курица. Сен сол аудиторияны немен ұстап отырмын деп ойлайсың? Вообще ничего, они сами держатся за меня. Ну реально. Ну, қайырлы күн достар. Бүгін біз Семейдегі алғашқы қармен Саяның үйіне қонаққа келіп қалдық. Саяны білесіздер ғой, иә? Рич, бич, киімдер, қыз, әйел адамдарына киімдер сататын дүкеннің қожайыны. Мен бірге әрине Куликов және Ислам Фуд. Кет. Ауыр табақпен кірген негіз қиын. Сәлем, қалдарыңыз қалай? Мы к вам в гости. Со своими вкусняшками. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Зайду сейчас. Қазір кіреміз. И вот эти вот я сразу отдам. Здесь Мама. самсушки, чебуречки от Ислам Фуд. Готовая, горячая. И хошан. Горячий. Да. Сейчас будем чай пить. Алла қаласа. Біз дәл уақытында келген сияқтымыз. Қазір Сая ханым өзінің балаларын мектепке жинап жатыр екен. Содан кейін, міне, негізінде Сая ханымды енді бізде сенің барлығы таниды ғой, бірақ дегенмен 4 баланың анасы және ең стильді, қолжетімді бағадағы Рич Бич дүкенінің қожайыны. Иә. Балаларға можете вкусняшками угостить. Вау, вообще классно. Ыстықта еще, әлі горячий. Да. Аха. Чебурек пен самсалар. Здесь хушаны, да? Рубленый етпен, кесілген етпен. Не фарш, а именно рубленый етпен. Вот так вот. Тура горячий егенде школу кеткілер келмей жатыр. Они как увидели. Мына үйдің негізінде стилінде мынандай дүние жоқ. Ты сама поставила? Да. Да? Вот такие двери. Я же знаю, ты эстет. Все, поставила двери Только в детскую не будем заходить, там у меня обои дети ободрали. Ничего страшного, наоборот, так классно. Да, ну хорошо. Осылай қылып бөліп қойдың, не? Но негізі студия болды ма, қалай болды? Жоқ, получается, у нас же старый дом, Сталинка. Да, Сталинка вроде бы, если не ошибаюсь. Супер старый дом. И у нас, получается, были эти, типа, жесть, коридорчиками. Как лабиринт. Заходишь домой, вот так вот, короче, там комната, там комната, там комната. Здесь вообще другая комната была, собственно, без мудалдық. Зал жасадық на комнатаны. Разделили, перепланировку сделали. Ну, она там тамақ пісірганда жауып қойғанға бәріне жақсы. Если шықпайды соған, то, что мне нравится. Потому что там ну, готовишь, смотри, вы как сделали красиво. Вроде и кухня не маленькая, и прихожка такая большая, да. И при этом зал. Прям балалармен кино көріп отырғанға. Арғын, сен арғын? Жоқ, байым арғын. Жолдасыңыз. Жолдасын арғын. Жолдасын арғын. Иә, балалардың барлығы жеті атасын біле ма? Білет, конечно. Жатқа, благодаря, да? Да, они учат. Здесь еще, помимо того, что это вообще это мужа достопримечательность. Он же арғын у меня как-никак. Да, он, короче, вот, бәрін көрсетіп. Здесь специально еще взяли с этими фатиха сүрелермен, чтобы дети учили. Ага. У нас немножко казахские традиции присутствуют в нашей семье. Әрине, вот мен қараңыздар киіз үйді көріп тұрмын. Это Тойбастар. Тойбастар болды, Это Тойбастар, да. Ага. Это с Тойбастара. Бірақ өте дұрыс, орнаментр, айтшы бәрібір не бар ғой? О, вот не, Азамат Әлемхан, иә? Бұл бәрінің аттарымен. Класс. Да, вот так вот. Саян бөлмесіне. Дивану, который 550 лет. Зато какой мягкий. Да, вообще просиженный. Черного цвета, мне нравится. Да. Но зато все выдержало. 4 детей однозначно. Ага, но тұрған не нәрсе? Так, это у нас увлажнитель. Что еще? Увлажнитель воздуха, потом что? 3 в одном, короче, увлажнитель. Увлажняет, очищает, приносит. Короче, да. Но мы его редко включаем, мы его купили, потому что маркетинг нарсиге мы падки. Может, даже и не надо, но мы все равно взяли. Үйде намаз оқитын жандар бар сияқты. Я. Анам Меккеге бар келген. Моя мама, да.
Өте жақсы. Негізі үйде Фатиха сүресі бар, одан кейін Меккен бар. Сондықтан андай кейде мен саяда комментарийлерді көріп жатамын ғой, анадан безген, Алладан безген байқап жазыңыздар. Сіздер сырттағы нәрсені ғана көресіздер, ал үйдегі тіршілік ол қашанда басқалай. Әрине, өте керемет. Енді Саяның бөлмесіне барайық. Ал енді добро пожаловать в мою спальню. Класс. Обожаю. Я хотела здесь, я ради этого сюда пришла, да? Такая, подождите. Ну что, вообще, по идее, спальня, да, она у меня супер недорогая, если вообще коснуться вот этого всего. Да. Я делала спальню, потому что мы когда полностью ремонт делали, супер старый дом, очень много вложений было, и мы решили, что спальню сделаем по-простому. Мы взяли тахтайларды вот так обгородили, их обшили, вот это вот все обшивали, и это тоже этот кустарник. Ну, не профессионал делал, это, короче, то, что возможно было, из того, что было, то и сделали как бы. Ну, она, смотри, когда заходишь, очень красиво смотришь. Спасибо. Әдемі көрінеді. Екі жағынан айна қою сенің идеяң ба? Да, обязательно. Потом светтер аз екен. Ты хотела, чтобы вот так Я было? хотела, чтобы спальная комната, она, ну, так как я люблю поспать. Режим что, такой. Да, здесь я просто дверь закрыла, и была полная тьма. Я вообще люблю до обеда спать. Вообще, сколько часов спишь в сутки? Очень много. Много? Да. Если честно. Ты веришь в это, что, мысалы... Продуктивность, непродуктивность? Да. Нет, я верю в то, что счастливая женщина – это счастливые все рядом, кто находится. Если я выспалась, у меня хорошее настроение, то, мне кажется, лучше этого нет ничего. Мүмкін қайдан білесің, сен 4 бала туғанымен де осындай сұлулықты сақтап қалуыңда ұйқыда болуы мүмкін. Пайда ма? Білмеймін, но мне нравится спать. Да. Это, кстати, мои дети дарили. Баларым. Это қызым подарила 7 мартқа в этом году. И это тоже сына подарил. Там еще всякие открытки они дарили, но я их сейчас однозначно не найду. Мына картинканы бергеннен бар ғой, менде мынандай бір не ой туып тұр да. Значит, сенің бала енді әр бала үшін өзінің анасы ғой идеал. Бірақ сенің балаларың, значит, сені как минимум Виктория Секрет көреді ғой. Ой. Да, наверное. Еще у меня есть копилка. Класс. Я как ребенок, у меня с детства была мечта. Я всегда любила копить деньги, но я никогда, типа, вообще не получалось у меня копить. Вообще не получалось. И вот в этот раз я взяла себе копилку, просто коплю. Просто дисциплинирую себя копить. Что здесь? По 500, по 2000, по 1000 тенге. Вот она. Мен негізі байқаймын бар ғой, сен в основном жұмыста жүресің. Көп демалмайсың. Ну, да. Бір анандай айлап демалысқа кетіп қалу жоспарламайсың ба? Аминь болсын. Негізі бар, иә? Сен балаларың үлкейді ғой, қазір кішкентай қыз нешеге келді? Что за вопрос? 8. 8 лет. 8 ба? Білмеймін мен. 8 шығар. 8 вроде бы лет, 8. Мүмкін. А это моя гардеробная. Гардероб. Короче, гитара. Начнем с гитары. Кто играет? Супруг играет на гитаре. Он учится. Но там бывает иногда. Он находит. Учится. Он еще не профессионал. У нас все и домбра дома есть, и не фортепиано, а синтезатор есть. У нас все учатся. Музыкальная семья? Пробуют, да. Класс. А вот гардероб. Вау, аяқ киімдер түсірші. Түсірші аяқ киімдер. Нет, они у меня все в таком состоянии. Кішкене ғана гардероб. У тебя так много кроссовок. Я обожаю Nike. Одного дизайна разного цвета. Нет, Nike это моя слабость. Это прям вообще. Это что за? Это тоже Nike. Классно. Вообще я хотела... Нет. Я хотела себе больше гардеробную. Мы начали с супругом ругаться. Ну, как всегда, ремонт это, как всегда, начинается до полуразвода состояния доходить. И мы, получается, делили вот здесь, с этой стороны у нас кухня. Вот она, Эргеде Турган, кухня, получается. Я начала отвоевывать себе 10 сантиметров, просто 10 сантиметров вот по рукам, прикинь, 10 сантиметров, чтобы у меня была гардеробная. Из-за этого у меня спальня маленькая, но зато есть гардеробная. Но в чем плюс? У меня у всех у детей в комнатах есть гардеробные. Маленькие, но гардеробные. Это ты сама так хотела? Да, я не хотела шкаф. Нет, я не хотела сама шкаф. Мне больше нравится, как ты заходишь, у тебя есть там свое место, ты видишь свои вещи. Ты эстетику сама так видишь. У тебя еще так много очков. Класс. Ты коллекционируешь или как? Коллекционируешь? Нет, я не коллекционирую. То, что есть, покупаешь, ставишь, ставишь. Вот эту полочку можно не снимать. Я не люблю, когда мои духи кто-то видит, потому что потом начинается... Все, хорошо. Маған енді мына нәрсені айтшы. Сколько ты примерно, допустим, в год тратишь денег на обувь? Я такое не знаю. Примерно. Ну, я вот смотрю, мне кажется, ты их даже обновляешь, қайта-қайта алып отырасың, да? Некоторые новые.
сен жуасың ба? Конечно, я их Я думала, это отмываю. новые. Нет, мен оларды бычыттан шығарып жуамын бәрін, как положено. Мы еще половину не видим, да? Половина там төсек диванның астында, мына диванның астында, мына төсектің астында аяқ киімдер, так что этот. Класс. Это то, что я вот просто сейчас до зимы носила каждый день. Разные. Что еще аптека, это уже тоже понятно. Енді мен күнде сторизде көретін жерлер. Да. Осы жер. Примерно уходқа қанша уақыт жұмсайсың? Так, ну как всегда, у нас обыденная же. Пришла, умылась, вечером делаешь все свои процедуры, у меня начинается как, ну, элементарно, маникюр, смывка, косметика вся, все эти вот роллеры. Неге сториздарында бізге уходыңды көрсетпейсің? Нам интересно, мы тоже хотим выглядеть как ты. Вот, почему ты не делишься? Такая вот штучка офигенная. Столько масок. Маски — это тоже моя слабость. Пожалуйста. Я вообще не разрешаю никому заходить, своим детям в особенности. А то боишься бірдемені жоғалып тастайды, да? Жоқ, они у меня все пробуют. Столько масок. Так, масками сен негізі қалай қолданасың? Давай лайфхак осы жерде дашь? Сколько раз в неделю, да? Сделать, да? Каждый день перед макияжем. Каждый день? Да, утром умылась, я, например, утром пошла, встала, умылась, взяла любую маску, которая тут есть, потом, например, вот эту вот масочку взяла, потом беру микротоки, им делаю массаж на лицо, делаю массаж на лицо, все убираю, смываю, потом наношу уже макияж. Каждый день? Значит, каждый день можно? Каждый день, конечно, можно. Можно перед сном, можно после душа. Самое главное, чтобы увлажнилась моя кожа и красивый макияж лег. Ну, мен қараймын ғой сен сториздарына. Сен уходты в основном бетіңе жақсы жасайсың. Именно. По волосам я не знаю, хотя у тебя еще и шикарные волосы, конечно. Но мен именно сол уходты байқаймын да. И опять же, қазір көріп отырған қыздар былай ойлайды. Сая бетіне қанша жұмсайды екен, қандай нәрсе жасатады екен. Если честно, можно жить посредством. Бюджетно дочасова, конечно. Можно не обязательно брать вот это, например. Это я взяла просто на пробу. Но ничем не уступает вот эти вот маски. Они по 100 тенге. Ты хочешь сказать, главное, чтобы уход был? Главное, чтобы была стабильность. Присутствовал, да. Дисциплина, стабильность касательно своего лица. Если вы что-то начали, вы уже до конца придерживаетесь. Именно по лицу, например. Уходтан сенде дисциплина бар? Да, обязательно. Спорт? Уход — это спорт, конечно. Это что спорт, уход, но самое главное, не моя работа. Барлығында дисциплина бар. Все, что дома моего касается, во всем есть дисциплина. Макияж ты делаешь сама? Обязательно, да. Сама макияж делаю. Тут вот, например, моя косметичка. Но она не такая большая. Это то, что я ежедневно пользуюсь. Самую, короче, вот недавно купила себе. Кика? Жоқ, мынаны. Полни мне. Это Шарлотт Тилбери. Я же, все думают, что у меня, по идее, люксовая косметика. На самом деле нет, у меня вообще бюджетка. Это я взяла Аямай, короче, жиырма үш, что-то такое. Ну, прикинь. А я такое не беру вообще. И вот эти вот тоже взяла. Хотя я всегда вижу альтернативу. Ну, типа, либо я вот эту за 21, да, я у девчонок пробую, там, в магазинах бывает пробую. 21 тысяч. А вот тебе еще Баши, который стоит 8 тысяч тенге. Прикинь? 8 тысяч тенге. Тауып алдың? Да. Ты ищешь или я ищу, я захожу, и бывают такие моменты, либо я подписана на тех девочек, которые занимаются своей кожей. Элементарный макияж, они всякие эти бьюти-процедуры, когда свои ведут, и они говорят, типа, хочу, могу. Сонда я смотрю, вот это же тоже можно попробовать. Потом пробую уже так. Коллаген деген нәрселер ішесің бе? Коллаген, да, пью. Обязательно, да? Что присутствует в твоем? У меня коллаген, я пью с витамином С каждый день. Это помогает на кожу. На кожу. Тургур кожи. Ну, вот то, что осталось у меня сейчас. Это которое какая-то... Да, стиках. Обычный коллаген. Ну, самый лучший коллаген — это сорпа. Сорпа, согласна. Все, для меня... Именно вот қайсынікі? Сыйы, жылқынікі, қойдікі? Жоқ, сиырдікі. Сиырдікі. Прям нетесің, да, косточкасын бәрін қайнатасың. 2-3 сағат емес, где-то 5 сағат. Очень хорошо пью. Я люблю сорпа. Дастархан жаққа барған кезде сен питаниең жайлы сөйлесең, потому что интересно. Я тоже хочу вот такую фигуру, поэтому маған да керек. Не, ну сорпа, это же вообще не калорийное. Вот именно не калорийное, а я же сорпу не пью, а я такая думаю, может, надо сбить сорпу? Нет, вообще это так прекрасно. Так, енді гардеробқа бір қабат айналып өтсек. Ну, вот здесь у меня что там по вещам не аса тұрған. Жоқ, мысалы қара, Сая, мен білем, я көбі білмеу мүмкін. Сая выглядит всегда шикарно, но при этом
она может носить вещи, которые очень даже бюджетные, Да. Мысалы, Да. вещи, да? Да, да. Там за 10 тысяч у нее такие платья. Да, и помимо этого всего я, например, не покупаю, если только обувь. Обувь у меня всегда дорогая, потому что это аяқ киім, это комфорт. А из одежды у меня нет, наверное, например, даже брендового какого-то супер крутого платья. Ну, нету вообще. У меня самое дорогое платье может стоить, 100 тысяч. Это типа, когда ты сама себе шила или где-то в ательешке ты шила, вот такой вот. А сен еще тіктіресің ғой, мына жерде бар ма тіктірген киімнен? Пиджак, рубашка. Вот мына жерде бар. Тіктірген киім. Давай, біреу хотя бы тіктірген көрсетейік. Покажем. Гардеробта осылай. Ұзақ жүреміз. Тіктірген, но это мен өзім тіккен. Ты же Я же сама шью, шьешь. да, я модельерка. Ну, так вот непонятно, мята, но зато на фотке. Сен страничкандағы киген фотоны осы жерге қоя саламыз. Короче, мына жерде фото тұрады. Дух. Она там в этом, я сижу в ней в этом платье. Қаншаға шықты? Материалымен, там... Если говорить материал и работа, просто материал, то это недорого. Но работа, она дорогая, потому что я своими руками шила. Да. Долго. Это очень кропотливо. Это с детьми шить. Так что я считаю, что любой у всех труд... не получится. Нет, почему? У многих получится. Это самое главное желание же. Жыртылған балақтың өзін қисық дегенмен. Извини меня. Мен жарайды, ол жерде сен қатты болсаң, басқа жерде жоқ көрсетің ғой. Поэтому маған мысалы ол тігу деген дүние вообще мүлдем бөлек нәрсе. Негізінде бар ғой, сен жарайды, бельеларыңа да аузырақ қой да. Жоқ. Не надо. Сенде еще баяғыда ручной бельелар жасап Да, было. Я хотела заказать, подожди. Давай. Куда я его делала, непонятно. Это у меня, кажется, сестренка моя. Жоқ, вот это самое-самое супер дорогое. Я не знаю, куда я спас мне его потерять, или чтобы моя сестренка его увела. Это Акемнен пиджага. И я его ношу, да. Это Акемнен пиджага. Что сделала с ними? Он же большой. Папа у меня сам вообще по себе крупнее, чем я. И получается, я его просто вот здесь все подвернула. Он недорогой. Мне кажется, Акем всю жизнь это носил. Вот и сейчас. Бәрі тойларға киіп шықты ғой деймін нені. Саяп, әкесінің қызы. Да. И я, короче, его не отдала никому, себе забрала и сама ношу постоянно. Постоянно. Конечно, оно будет самым дорогим. Так что из самого дорогого у меня только это, да. Ештеңе қосқан жоқсың, тек рукавына ғана, иә? Жоқ. Я даже рукава ничего не делала. Ничего не делала. Она же такая вот обычная, да? Да. Она старая еще, помимо этого всего. Но потом вот так вот все подворачиваешь, надеваешь. Ну, короче, я от нее кайфую. Энергетически еще, да? Вещь, да. Нет, у меня Аким Кимдербар, я тоже вот вон полка, у меня папины вещи. Я их взяла, они сейчас уже начинают не пахнуть. Если раньше они у меня пахли, я прям так приходила, бывало моменты, я захожу сюда и нюхаю. А сейчас уже мной начинает пахнуть. Я думаю, может их в пакеты положить, спрятать, чтобы запах сохранился. Бір лайфхак бар, папаң егер ұзақ келген бас киімдер болса, әсіресе андай бас киімдер. У них те же кепки же, некрасивые. Вот солардан иісі болатын болса, сонымен бірге орап қойсаң болады. Жоқ, мама всем раздала. Мама всем все раздала. А я вот это вот то, что себе урвала, забрала. Вот эта рубашка тоже папина. Байковая, старая. Я его тоже часто ношу зимой особенно. Вообще, сендегі именно эстетик качества от папы или от мамы? Допустим, не знаю, где Сая, там всегда эстетика. У меня мама вообще сама по себе, она швея, она шьет. Вообще она учитель казахского языка. Но моя мама токит. Она такая вот прям. Наверное, вот это все передалось от нее больше. У меня папа же простой қарапайым адам. Өз бетімен бір жұмысында 40 жыл жұмыс істеді. Сонда да там до конца отработал и все. Он не такой, у него эстетика. Сенен көрініп тұрады дедің, сен қазақша елдер сөйлей алмайды деп, бірақ сен сөзін сөйлесің қазақша. Да, приходится, да. Иә, жақсы сөйлейсің. Мен содан ойлап отырмын да, басым эстетикаға сен. Бір жерді арендаға алып бір нәрсе бастасан, обязательно там лепестки появляются, кружечки. Это я обожаю. По-другому пахнуть начинает. Но это же сенің изюминкаң ғой. Содан ойлап отырмын да, от папы или от мамы? Нет, скорее всего, от мамы. Я так думаю, да. Хотя, может, сейчас в то время адам, мама ржасын, да, адам қол жетпейді ғой енді. Анау хотят, сонда я помню, моя мама говорила всегда. Я же единственная, еще я девочка, еще единственная. Она хотела для меня красивые платья, и она же вышивала их. Прям, она, короче, вязала, потом вышивала на эти платья. И делала такие, типа, must-have. Иә, мен есімде сен бір отырған кезде айтқан болатынсың, как раз маникюр жасап жатқан кезде ма.
мен отырған жерде әдемі болып тұру керек. Да. Бюджетный болса да, мен ол жерде әдемі қылып жасап тастауым керек, потому что я не чувствую комфорт. Вот что, бірақ именно сол нәрсе болу керек. Я это запомнила. Еще мен ойладым, блин, қыз балаға қалай керек качество бұл деп. Біз енді өзімнің қолымнан ондай нәрсе келмегеннен кейін. Одан кейін мен всегда замечаю. Неважно, это контент, это твой салон, или там где ты сидишь, что ты снимаешь. Всегда присутствует эстетика. И мы здесь это увидели. Я такая думаю, қазір көп адамдар ойлауы мүмкін. Мынандай шкаф біздің бәрімізде бар. Мынандай киімдерде біздің бәрімізде бар. Масочки тоже есть. Но біз бұны осылай қолданып, осылай пайдаланып, осылай эстетика жасай алмаймыз. Это надо уметь. Может, ты там курс откроешь, а? Нет. Спасибо. Гаджет шаг. Очень красиво. Спасибо. Ну, он такой вот джайский. Я же хотела такой стеклянный, супер. Ну, так как ремонт мы начали делать, и все деньги сюда вложили, и ақша именно гардеробный момент закончился. Мы решили просто полки. Ну, тоже. Надо өзіне. Это тоже, да. Здесь, получается, она такая большая же была. Просто представь, вот эту квадратуру, она такая большая, я здесь разделила. Вот эти вот 10 сантиметров мои отвоевала, разделила. Я хотела сюда, по идее, не такую дверь, я хотела другую. Но так как у нас в городе не делают, я хотела парольный язык. У меня сестренок много, чтобы они мои вещи не воровали. Но они надевают, уходят, мне это бесит. Я хотела так, чтобы закрыто было. Еще үлкен қызым бар. Үлкен қызым бәрімен киімді киет, мен косметикамен пользуется. Меня это, короче, бесило. Үлкен қызым, қазір мен қарап отырамын ғой. 14, да, она внешне вообще басқандай әдемі. Өз тұқымына тартқан. Другая красота у нее. Ол өз тұқымына тартқан. Она еще такая боевая моя. Жанелька, нет, кажется. Жанелька, она такая, наоборот. Да? Такая, она нежная, да. Но с характером. Қанша уақыт кино көресің сен? Күнде көресің бе? Мен вообще кино көремін. Он для красоты стоит. Киноман емессің ба? Жоқ. Нет, я почему? Люблю. А жақта не бар? Это Жанелькина комната. Давай. Она меня убьет, она не любит. А она что-то пьет, да? Она, да, это ее витамины. Молодец, в маму пошла, смотрите. У них Сая научила еще даже своих детей пить витамины. Это вовремя. Зато ертең кожасы, кости. Ну, это витамины, она у меня, сейчас у нее же этот, короче, по здоровью ей надо. Вот из-за этого систематично она вот эти вот витамины пьет, тренируется, все на свете. Шторы такие, это ее идея или твоя? Это моя идея. Тоже. Шторы, да. Я что-то тоже подумала, думаю, надо не ставить, а такое. Смотрите, қанша орын. Я вообще вот эти даже шторы не люблю, если честно, которые в зале. Мне они не нравятся. Ну, типа, салабрав жатыр, пыль все собирает. Охота, знаешь, вот такое вот, типа, я салон был, да, а так как это зал, все равно, типа, должно быть, чтобы все закрыто. Решили вот это поставить. Эта комната, мы сюда, короче, если честно, ұлдармен қыздардың комнатасын хотели вообще минимальную сделать. Потому что они все равно растут, у них вкусы меняются, и пусть сами дополняют. Типа, вот эта стена, чтобы она разрисовала. Вот это вот. Она специально стирает, пишется и стирается. Вот это вот все стирали. Не до конца. Это ее доска. Это ее доска, да, можно. Прикольно, такая розовая, в индийском стиле. Да. Класс. Мандили, как а жақта гардероб бар, бірақ бізде сая кірмей қойды. Жарайды, біз разрешение бермеген нәрсеге кірмейміз. Бірақ дегенмен де бар ғой, бұл жерде біз қалай, не көрсеткіміз келеді? Мынандай төсек тұр, мынандай шкаф тұр емес, вайб болады ғой, именно атмосфера. Мысалы, Саяның балаға деген отношениясы, тіпті жаңағы витаминнен көріп, анасын көріп қыздардың өсетіндігін байқауға болады. Мысалы, я такие вещи не делаю, мои дети тоже не делают. Надо привыкать. Үйрету керекпіз. Пойдемте, келесі ұлдардың комнатасына шолып өтейік. Да, пойдемте в пацанячья комната. Ұлдардың бөлмесі. Марвин жақсы көреміз ба? Марвин, ну это же было давно, мы же ремонт. Марвин деп мой, Марвел. Когда мы делали ремонт? Они маленькие, 6 лет назад, да, мы делали ремонт. У нас вообще... Они маленькие были тогда. Да, помимо того, что они маленькие были, тематика вообще комнаты у нас была разная. Мы типа хотели, вот эта вот стена такая, например, да, вот здесь мы хотели, чтобы была граффити разукрашена, все написано. Да, хотели. Но так как нас этот парень, который должен был нарисовать, он уехал в Астану, и все. Из-за него я сорвала эти обои. Потом, получается, мои дети меня поддержали до конца, вот решили сорвать. И все. Екі лос жерде жатады? Екі лос жерде жатады, да. Мен байқағаным, сен ұлдарына компьютер, ноутбук нетпейсің, жоқ? Сабақ оқиды. Сабақ оқиды, но телефон есть. Мы пока еще не пьем с компьютером. Жоқ, ол да жақсы ғой, просто кейбір кісілерде болмайды. Пойдем. Мамасын таныстырып жіберші. Саяханның анасы, мен басында таныстырайын деп ойлағам, оған бұл кісі жаңа балаларды сабаққа дайындап жатты да. Это моя жизнь. И я без нее никто.
Она все вот во всем мне помогает, во всем каждый день утром приходит, вечером уходит, да, кушает, готовит, за всем. Во всем қазақша үйретемін. Сіз қазақ тілі пәні мұғалімі деді, иә? Негізі болғам. Мен Каспийдемін ғой баяғыда уже. Жақсы сөйлейсіз қазақша, өте күшті. Соның ана Ұрысқанда қалай? балалардың сөзі тілдері орысша шықты ғой. Сонан кейін бір сөз қазақша білмей қазақ класына барды. Екеуі қазақ мектебінде? Екеуі қазақша оқиды. Сонан соларды әйтеуір қазақшаға тілдерін келтіріп, ничего, қазір 4-5 оқып жүр екеуі де. Жоқ, жаңа қазақша иә сөйлеп отырды, мен байқадым, ол жақсы. Айында кішкентай қыз 1 жыл қазақша оқыды. Былтыр. Жазғанда үндемей отырып есепте шығарады, бәрін грамотно жазады. Қазақтың әріптерін бәрін орнын біледі. Сөйлемейді. Сөйлемегенде түсіндіре алмайды, жеткізе алмайды. Орысша ойлайды ғой. Соның переводын таба алмай, көз бақырайып тұрады. Соны 1 жыл солай жүрді, соны мұғалім айтты, қинамаңыздар, баланы орысшаға береміз. Соны 2-ші класстан орысша оқып жүр. Иә. Бірақ сіздер үйде қазақша сөйлейсіздер ғой? Балалар өздері между собой бәрібір орысша сөйлейді. Балалар өздері оңаша қалғанда орысша сөйлейді. Мен ұрсам қазақша сөйлеңдер. Анау 2 ұлға айтамын. Сендер ертең қалай қазақша жұмыс істейсіңдер. Осы күннен бастап осы кісі менің фанатым. Преподаватель. Фанатеть буду сізден. Өйткені не ғой? Мысалы бар ғой, мен саяларда біледі ғой. Қазақша бір нәрсе айтып жатам ғой. Они мимо проходят. Өйткені олар ұқпайды да, ұққысы да келмейді. А мен орысша бірдеме ляпну, оны ұғады олар. Жоқ, бұлар өздері орысша оқыды. Такого не было. Бұлар өздері орысша оқыды ғой. Иә. Ол кезде қазақша мне өз көзі тұр, қазақшаға апардым, садикке де қазақшаға апардым, 1-ші классқа. Ана садикке. Я же на русском вообще не понимала. 1 грамм орысша білген жоқ. Я же не понимала. Садикқа барды, сонан орыс қазақ группасына ол кезде толқа жыпырлап атты ғой. Иә. Орын жоқ. Бірақ айттым, бір орын жасап беріңіздер, темір жолын. Сон мынау жылап отырып алды ғой, мен қазақшаға бармаймын деп. Ан жерде жылап, өзі орысша білмейді. Сосын ана не айтады, заведующий айтады, ну почему ты в русскую хочешь группу десе? Потому что дейді. Болды. Потому что. Все. И содан болмай қойды, орысшаға барды, 1 грамм қазақша білген жоқ. 1-ші классқа барды, тоже көз бақырайып отырды. Орыс классына барды, 3-ші мектепке. Содан алып кетті әйтеуір. Сонан орысша оқып кетті. Енді мен айтам, сен ол кезде жарайды. Енді қазір ертең болашағы балалардың госслужба істей алмайды ғой, қазақша білмесе. Грамотно жаза алмаса. Сонан кейін енді 2 ұл жалынады каждый раз. Жылда оқыдым, жылдың басында. Апа, пожалуйста, орысшаға оқиықшы, біз 5 пен оқимыз дейді, орысша дейді. Ал осы үйде тамақты кім әзірлейді, сіз, Сая? Жоқ, кешкі тамақтарын Сая тамақ дәмді жасай ма? Негізі істесе істейді. Киім тіккен сияқты әдемі дәмді қылып істейді ма? Істеймін десе істейді, просто некогда ей. Некогда. Дыгдык кетеді. А рожать, по идее, говорила она мне. Мен все время рожать. Типа, отродись, и все, кайфуй. Мен өзім өсіріп беремін деді. Мен көмектесемін. Өсіріп беремін деді деп сразу. Я такая сразу пошла рожать. Потому что біздің кезіміз 90-шы жылдар ғой. Біздің кезімізде выживание сұмдық болды. Иә, білем ғой. Қиын заман. Сол кезде бала табуды ойлаған, 1 бала, 2 бала. Иә, бәрі көбінде. Сол мен бұған айттым, сен ертең, қазір сен жалғызсың. Ертең сен балаларды тап, пока мына заман жақсы. Тамақ бар, киім бар. Біз бұрын ақшамызға киім таба алмайтынбыз. Мен білем, сізге айтады. Мен қазір өз аузынан естігем. Сізге айтады ғой. Қызыңыздың 4 баласы бар ма? Иә, айтады. Қызыңыз қалай әдемі? Айтады. Точно сіздің қызыңыз ба? Ұлты басқа емес па? Мен өзіме де айтады. Иә, соны айтып отырмын. Сізге айтатынын білем мен. Қызың әлі қыздай ғой дейді, 4 баласы бар деп айтады. Мен 4-еуі де мектепте. Иә. Сонда дейді, ол қай жерде үлгереді бәріне. Мен тұрып айтамын, үлгереді. Өскеннен кейін үлгереді ғой. Ұлты басқа ма деген нәрселер айтады ма? Апасы татарка. Ну, папина мама же. Иә. А такая казашка, нет? Енем наполовину татарка. Енем наполовину папасына татарка. Сол нәрселерді айтатыны мен білемді. Неге сендер әдемі адамды қазақ деп айтуға ауыздарың бармайды? Бізде не бір әдемі қазақ қыздар бар. Қазақ десек біз салбыраған біреуді көргіміз келіп тұрады қашанда. Мына адам өзін айнаға өзің қарап, өзіңе көңілің толу керек. Вот хук. Иә, айнаға қарап толу керек, Сая. Мен өзім до сих пор солаймын. Жеке адам, тұлға, мен туған мен Алланың адамы деп, өз басы бар деп қабылдадыңыз, иә? Өз жауап. Она мне один раз сказала,
Это неправильно, это грех. Мне говорит, я тебе обязана это сказать. Сейчас сказала. И все, после этого меня не Потом ты трогало. пошла дальше делать. Потом я еще спину себе набила. Потом я говорю, мам, я же неплохой человек, а то, что я татуировку набила. Все. Алланың саған берген прокатқа берген денесі дедім. Иә. Рухыңды былғамасаң болды дедім. Иә, жан дүние. Жаныңды, рухыңды былғамасаң болды. Ал дене ол мынау қаңқа, ол ертең топырақта шіріп қалады. Түрік елдері де мұсылмандар ғой, бірақ олардың әрқайсысында бар татуировка. Иә, сонан айттым енді өзің Алланың алдында өзің жауап берсін. Мен айттым. Бұл сұрақтарды мен қазір халықтың атынан қойып отырмын да, оларға қызықты. Оны Сая айта бермейді. Сіздің өзіңізден сұрап жатқан ғой, Саяны сұрасаң, ол қазір бүйтіп айтады. Да, мама была против, но я сделала. Десат болды. Ал ана жақта глубина жоқ та. Содан кейін өзіңізден сұрап алып алайын деп жатыр. Сонда бірінші татуын салғанда папасы болды ғой бізде. Я губы когда сделала, папа тоже был. Ерінде, ол кезде келген кезде, я мен шошып кеттім. Вот это надо показать. Я так приехала. Тұрып айттым, сен ана интернетке көрдің бе, говорю, неше түрлі адамдар, говорю, страшно, сен әп-әдемі түрінде өзің құртып атсың, говорю. Ана аузың онсызды томпиған ауыз папасының ауыз сияқты. Иә, білем ғой бұрынғы ерінен. Иә, мынаны соншама издевать еткені не дедім. Это просто был отек. Ана отектен келді сразу. Ол кезде былай болып тұрды ма? Когда это был татуаж, это не гиалуронка, это был татуаж. Татуаж был. Соның өзіне. Соңында солай болып келді, сонда маскасын бүйтіп шешпейді, папасы айтады. Доча, ана шешші дейді. Сосын айтады, ты испугаешься дейді. Мен шешсем дейді. Жарайды енді. Че я не видел, говорит. Че я не видел. Айтыр тұру керек. Да. Это же тренд же сейчас. Венигін көрдіңіз ме? Жап-жана ғой. Қолданбағанды. Спасибо. Біз қазір салонымызға барайық. Пойдемте со мной? Даже пойдемте. Мне. Как думаешь, где он может быть? Білмеймін, мен сен спальный жанында ма деп. Мына жерде алқойында былай кіргізейін ба? Ол жерде не бар? Кір бар мына жерде. Стена. Жарайды, ештеме. Ух ты, это она сама такая большая была? Нет, у нас вообще разделенная была. Ага. Бірақ сен өзің қостың. Да. У нас была разделенный санузел, туалет и ванная не разделенная были. Эстетика. Я вижу и сушилку. Барлығын көріп жатырмын. Просто қазір көп адамдар сушилканың несін түсіне бермейді. Офигенная вещь. Я рекомендую. Это вообще, это золото, это находка, потому что этот... Моментально. Сразу. Бросоват, все, вещи высохли. Когда особенно детей много. Даже түктемесің, если моментально хит. Вот это вот, лучше вот такой вот покупать. Иә. А не то, что... Енді қаран, это чей дизайн был? Все, вот то, что весь дом, это мой с мужем дизайн, но в большей степени мой, потому что он все равно, у него свои другие взгляды, а у меня свои. Я все это рисовала. Вот. Сен сторизің осы ғой. Вот 100 лет. Үйді кім жинайды? Сен ба, клиник ба? Мен, конечно. Сен не шақырмайсың ба? Нет, бывает, но не всегда. Клинерлар. Қайда жүрсіздер? Саяда әлі клиник өзінде жоқ екен, өз жинап жатыр. Вы что, мынаны жинау деген бір ғанибет қой, келесің деген жерде. Жұмыс жасайсыздар. Одан кейін, так, мына жақтарды барлығы сенің өзінің дизайнменен, всякие штучки барлығын өзің алған жақсы көресің. Енді тағы бір нәрсе. Сен именно вот жуыну, шомылу, шашыңды кептіру қанша уақыт кетіресің бәріне? Так как у меня нарощенные волосы. Күнде жуасың ба? Жоқ, күнде емес, 2 күнде бір рет жуам. Где-то, наверное, час точно. Просто чтобы высушить волосы. А еще где-то минут 15, чтобы накраситься, и все. Ал енді қарашы, стенде кафель, это стен, пол, барлығы. Это все в одном. Так выбрала, да? Это я так выбрала. Вообще я хотела полностью, чтобы она была темно-коричневая. Да, полностью я всю хотела. Но так как у нас тогда, это же 6 лет назад, это сейчас много чего есть, по идее. Больше выбора. А тогда не особо было. Из того, что было, мы убрали. Сколько лет назад? 6 лет назад я ремонт делала. 6 лет этому ремонту. 6 лет она так стоит. Да. Классно. Так что это... Тогда выбора не было. И плюс ко всему этому мы уже заказали вот эту кафель, потом мы вот эту вот добрали уже. Потому что это уже не было. Да, и пришлось вот так вот скомпоновать. Вот здесь должна быть подсветка, но она сгорела. Тоже так интересно. Это полумесяц, да? Да. Асадавар. Ас тоже горит. Брак, е? Да, она вот такая, короче. И снизу, и спереди. Иә. Все. А сүйге кеттік онда? У меня все в гибком. Вот здесь гибкий мрамор. Дейді. Қалай қарайсыз? Здесь нет, вообще предыстория у него такая. Сюда я ставила обои. Здесь были классные, дорогие обои. Прям, я только маленькую взяла. Потом у меня одна знакомая тоже делала у себя дома ремонт и сделала такие же обои.
Потом ты убрала. Да, потом я убрала и поставила вот эту. Вот сенде сондай қасиет бар ғой. Ты же не любишь, когда это... Нет, мне не нравится, когда у всех одно типа. Хотя по-любому мы в Семске живем, да, по-любому уже будет. Но можно было, я думала, обои другие поставить. Но она решила, я потом взяла. Создавай тренды. Люди начинают копировать или уже что-то другое. Нет, начнут копировать еще что-то другое. Вот так вот. И там тоже гибкий мрамор. Класс. Вон, а это стол, это обычный стол, мы сюда просто кафель постелили сверху. Сверху кафель. Но джай стол. Твоя идея была. Да. Ты опять же смотри, настолько бәріне глубоко қарайсың, ты хотел, чтобы стол тоже гармонично смотрелось, да? Мы еще, по идее, кухню до конца не добили. Класс. Мы по-другому, в моей голове это было по-другому. Я помню, что ты хотела другую кухню. Я эту продаю, я сейчас продаю кухню. Красная сука. Да. Я продаю кухню, потому что у нас, короче, здесь вообще по дому, по схеме, да, вот там окно. Мы окно это закрыли и поставили сюда все. Ну, потому что я как бабушка раньше в свое время постоянно в это окно смотрелась, кто прошел, кто пришел. Это на мои нервы действовал, я решила закрыть. Еле как уговорила мужа, мы закрыли окно. А кухня у нас большая, видишь, вот так, она, короче, вот так вот Г-образная была. И еще я оттуда 10 сантиметров украла. Она была намного же больше кухня, и пришлось ее сузить немножко. Но так как в нашей семье 6 человек просто, которые мы сами, да, мы не помещаемся. Дизайн вообще другой был. Но сейчас потихоньку я хочу вот это все биржа продать и по-другому кухню делать. И, допустим, надо споттар, это тоже твоя идея? Да. Я вижу у тебя табак. Да. Өзін, астау. Соны айтам, біреу сыйлап қоя салған жоқсың, өзің алдың ба? Бешбармақ жасайсың ба? Направленно. Да. И это самое, у нас как положено. Ух ты! Ты знаешь, какие у меня джайма? Жет шелпек пісірасың, бауырсақ. Қатты кетпеші. О жаққа қарай бармаш. Нет, туда не надо. Круг, она мыналарды жасайтын, но она жайманы күшті. У меня идеальный круг джайма. Это Енем меня научила. Жду. У меня вот сторис. такой вот. Когда джайма болғанда сторис с отметкой меня, я хочу у тебя выставить. Жайма жайып, ана менен етін салып нететін. Кісі шақырғанда соны екі астауы бар. Қараңыздаршы, қазір мен опять же халыққа кішкене үндеу жасайыншы. Міне. Бізде қазақтың жаймасы бешбармағы өте дәмді. Тұрсынбек Қабатов айтпақшы. Иә. Қазақтың тамағына дейін бәрін жейтін шығарсың, бірақ қазақтың тамағынан кейін ештеңе жемейсің. Опять же, көшеден сұлу, әдемі, ухоженный қыз көрсек, ол үйде түк істемейді деп ойлайтын стереотипті қояйықшы. Яғни үйде де осылай жайманы жасап, үйдің дизайнымен айналысып, 4 баланы дүниеге әкеліп, бизнесті барлығын жүргізіп жүруге болады. Иә? Бұл бар ғой, Саян мақтаған емес, бұл қазақтың қыздарын мақтаған. Ондай қыздар көп. Бірақ біз оны білмейміз, естімейміз. Және бізге шашын укладывать еткен адам болса, ол түкке қарамайды, өзіне ғана қара қалған деген ой болады. Сондықтан біздің қазақтың қыздары сондай. Дастархан отырайық. Үйді жинақ қояды, келесі жұмаға дейін. Все. Не, ну эта акция была единоразовая же, я же не всегда, я вообще не люблю убираться. Вообще не убираюсь. Что ты любишь вообще? Рисовать. Жақсы көретін тамағың қандай сонда? Курица. Тауық. Тауық. У меня тауық. Все, что связано с курицей, яйца и курица. Все, я кушаю мать и ребенка. Еттер сорпасын қанша жейсің? Нет, чисто сорпа. Ет жейді, жылқының етін жейді. Жейді, иә? Қазы. Нет, ну да, но это крайне редко. Иә. Я все равно. Не жемейсің? Нан жемейсің? Нан нет, нан не всегда. Но так как кейде бір бывает. Читмил. Да, вкусно, оказывается. Только тогда, да. Саян енді аптасына бір рет демаласың ба, демалмайсың ба? 7 күн істейсің сен жұмыс, иә? Нет, я вообще не без выходных, но при всем при этом я же сама на себя работаю. Бывает, когда выгораешь, я не хожу на работу. Просто сплю целый день. Мама приходит, у меня будет. Ол күні просто жұмыс есігін ашпай қоясың. Да, я просто сплю, лежу. Все. Мне не надо трогать, я буду спать, я проснусь, и все будет все прекрасно. А так я встаю, есть же вот этот прикол, который я видела? Я встаю в 5 утра, делаю бауырсаки, готовлю. Видела? Такой прикол перед мамой, который рассказывает же. Ты не видела такой, мама? Просто прикол. Есть прикол, где, короче, говорят, я встаю в 5 утра, и рядом с мамой сидит и записывает видео. Потом мама начинает по башке бить. Я встаю в 5 утра, и никогда там, не сплю до обеда. Перик. Ал мысалы, Саян айтам, сен жаңағындай кейде жарайды байқаймын, иә, агрессияны. Болады ғой, жауап беріп жатасың ғой кісілерге. Конечно. Енді қараш, сен қалай ойлайсың?
ты никогда не считала себя блогером. Сен айтасың, қойшы, мен блогер емеспін, мен салмаймын. Бір нәрсе, ана сен күшті получается, покажи десе, қойшы, мен блогер емеспін. Но у нее есть достаточно жақсы аудиториясы бар. Сен сол аудиторияны немен ұстап отырмын деп ойлайсың? Вообще ничего, они сами держатся за меня. Ну реально. Ну, бір нәрсе бар ғой, который... Я же ничего не выкладываю. выкладываю. Ну, я не знаю. Я вот честно без понятия, за что они держатся. Они-то подписаны. Просто, наверное, просто как человек или просто как картинка нравились. По сути. Даже чем я их могу держать? Я же не веду ничего. Нет, я сама лично про себя говорю. То, что, не знаю, мне кажется, это скучно. Я выгораю быстро, видишь? У меня нету к этому прям такой жилки. Это не моя жизнь. Да. Просто закидываешь, и люди думают, что у тебя все классно. По сути, никто же ничего не знает. А тебе, ну пусть думают так, и все. Классная картинка. И все. Так и ведется. И то и не ведется даже. А если бы я начала бы изначально, была бы типа блогером, себя бы вела, позиционировала как блогер, возможно, по-другому бы я контент снимала. Точно больше. Менее блогер шықпайды, өйткені мен быстро выгораю. Да. Я даже контентті соңына шейін апармын. А сниму и салмай қоюым мүмкін деп. Да, всегда так. Вот я сейчас только начала своим магазином заниматься, Rich Beach я начала заниматься. Я сколько дней? Неделю, да, я уже, короче, на работе до 10 вечера. Я снимаю. А потом захожу домой, такая смотрю, я уже не хочу это закидывать. Просто тупо не хочу, потому что неинтересно. Мне уже неинтересно. Ты себя өзің ішкі жан дүниеңді тыңдайсың. Да. Если я не хочу, я не буду закидывать. Но потом, когда у меня типа шаббат и машлат, вот здесь типа, да, я вижу, вот тогда да, выкладываю. Ну так поинтереснее, когда ты себя чувствуешь, мне кажется, работать. Дисциплинасында уход пен спортта бар, басқа жер жоқ. Басқа жер жоқ. Үйде де көңілің... Да, когда настроение есть, я убираю. Я не заставляю себя. Вот надо, ой, бай, там надо убраться. Нет у меня такого. Диета да строго стоит. Диета, фигура у меня как положено. Строго стоит. Это не ем, жемит. Но это неинтересно. Это так уже выработалось со временем. Видишь? Классно, я тоже. Это к еде вообще. Он мне қандай не ортасында отырса да, не жемит. Если не хочу. А бывает, когда я вот так вот я вижу, я хочу. Адам красотаны көре алу керек шығар. Мен де білмеймін. Мен ойлаймын, тамақтың бәрі алдымда үйіп тұрса, как бы мен, например, шыдай алмаушы едім. Мен де шыдай алмаушы едім. Мен дәмін көрейінші хотя бы деп, бәрібір дәмін. Біреудің дәмін татқан жоқ. Нет, я манты вообще не люблю. Нет, я не люблю манты. Они рубленые, не рубленые, я верю, что они вкусные. Поверь мне, сейчас домой придет муж, он попробует, я тебе сразу скажу. А я такое не люблю вообще, ну это не моя еда. Она классная, все круто, мен көзім тойды болды. Самое главное, красиво накрыто на столе все. Фрукты, вот эти шөп, тауық, сол. Отварной рис, где это чуть-чуть. Ну это прикольнее. Ну, для меня, видишь, однотипная еда. Я к еде вообще спокойно отношусь, и для меня прикольно одно и то же. Потому что то, что я знаю, я это кушаю. А новое я не буду добавлять. Строго барат тренировка обязательно. Вот столько лет, түн 12, кейде 11:30-да тренировкадан шықтым деп шығады. Үйіне келіп мен мазабым, когда демалу керек уақытта сен тренировкада өзіңді изнашиваешь. Когда вот так целый день на работе, а потом ты бежишь на тренировке, от одной тренировки на другую. Су болып келеді, шаршап шалдық. Мен айтам, бойлану šta. Сен бәрібір, ол өзінің натурасы сондай, толмайды. Кішкентай кезінде сондай. Кім айтты? Тамақ ішсең толасың, мама. Он начинает жировые ну вот эти вот просто ловушки. То там жирок, то тут жирок. Я критична к себе. Ну, бойым спасает, да. Саған түк ешқандай лишний жиналмайды деймін, бойыңа кетеді. Біз көрмеген нәрселерді көреді. Да, у каждого же свое, например, свои минусы знают. Охота до идеала. Адам бірақ рет өмір сүрді, адамша өз-өзіңді қинамай. Кайфовать етпекші. Иә, айтса. Киркоров сияқты айтып отыр. Тот умер, а жрать-то хочется. И жить. Нет, не виде уж точно. Моя слабость не виде никак. Ол өте жақсы енді. Моя слабость. Тамаққа нетпейді. Бізге бөліп, қонақ жайық танытып, шайларыңызды беріп, үйлеріңізді аралатып, отбасыларыңызға кішкене болса жақын тарта алғандарыңыз үшін көп рахмет. Сізбен танысқаныма өте қуаныштымын. Саян мамасын сізді танып, мен Саяны бүгін басқа қырымен көріп жатырмын. Енді ел қалай айтады, кім қалай көреді, жаңағы мүмкін где-то қазақилықты көрмеуі мүмкін, әртүрлі бар ғой. Бірақ мен өзім Саяны всегда бір түрмен көремін, ол всегда солай айтамын. Саясында сондай нәрсе бар, ол қандай жақсы. Мен келейін деген кезде айтқан болатынмын.
келейші, сен қызықтысың, көрсетейікші, неге біздің адамдар әдемі қызды қазақтарға қимайды, неге біз олай айтамыз. Сондай, одан кейін жаңағы баланы туып әдемі де болып ақшаны да тауып жүруге болады деген сияқты үлкен мотивация ғой. Сол мотивацияны бүгін біз осы видео арқылы бере аламыз деп ойлаймын. Саяның аудиториясының барлығы қыздар, қыздар, әйелдер, сол осындай енді Саяның рум-туры меніңше біздің басқа рум-турлардан қарағанда ерекшелігі эстетикасымен алып кететін сияқты. Өзіңнің кез келген кішкентай ғана ұяңды осылай әдемі қылып, әшекелеп, әдемілеп, оған гардеробныйыңды жасап, оған өзіңе ұнайтын дүниелеріңді жасап, әдемі қылып алуға бола алатын сияқты. Не нужно быть богатыми, да? Да, можно сделать. Надо эстетику видеть деген сияқты дүниелер ғой. Келесі кездескенше деймін. Енді келесі жолы кімнің үйіне қонаққа барайық, пікірге қалдырыңыздар, және Саяға сұрақтарыңыз болса қалдырыңыздар, тағы да келіп қалатын болсақ сол сұрақты сұрайтын боламыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.